Тырнақтарды қараңдар. Вау! Қазір осындай тырнақтарды жабыстырамыз. Мамасының тырнағы сияқты болады. Всем привет, достар! Біз қазір Айкошты күшті қуантамыз. Папасы оған, Айкошқа, мынандай тырнаққа арналған наклейка алып келіпті, яғни маникюр. Сосын барып осындай слаймның түрлері алып келіпті. Қазір Айкоштың эмоциясын көретін боламыз. Айым, А, сәлем! Сәлем. Қарашы, мама саған не алып келді? Рахмет. Қайсысын жабыстырамыз? Мынаны. Қайсысын жабыстырамыз? Мынандай. Мындайды жабыстырады екенбіз, қараңдар. Божья коробка. Я божью коробка хочу. Так, мынаны былай аламыз, қателеспесем. Вау. Ой. Енді кішкентай тырнақтікі, қараңдар. Кішкентай. Кішкентай ма тырнағы? Болды. Көрсетші, кәні. I love Barbie girl. I like Barbie girl. I Көрсетші, like кәні can тырнағын. shoe. I like can shoe. I like Barbie girl. I like Barbie girl. Я хочу мультик. Кәні, тырнағыңды көрсетші. Вау, достар. Қараңдар Айкоштың тырнағын. Вау! Енді екінші тырнағын істейміз, иә? Я Екінші. Хочу бабушки. Так, екінші тырнағын қайсысын жасаймыз? Сонымен. А я хочу. Мына бабочканы қара, мына бабочка жасаймыз ба? Я, я. Қараңыздар, мына бабочка жасаймыз. Мама, я тоже нет. Так, маникюр жасап жатырмық па Айкошқа? Я. Хоп. Ой. Осылаймыз. Хоп. Бабушки. Бабочки. Көбелек. Көбелек. Балдар, осындай алып беріңдерші маған да. Саған алып берді ғой. Кел. Айт, балдар, мамаларың осындай алып берсін папаларыңды, иә? Иә. Күшті екен, иә? Иә. Сен де осындай алып бер. Алыңдар, иә, осындай. Вау! Болды. Көрсетші, кәні, бізге тырнақтарыңды. Қаны, қаны, Айым. Вау! Күштісің ай! Красота. Ой, бой, ой, бой. Айымның тырнақтары сондай күшті. Көрсетші, кәні, Айым, тағы қандай тырнақтар бар сенде? Сенде жоқ ана нелерді көрсетсеші? Аха. Достарыңызға көрсетейік. Қараңдар, достар. Міне, осындай тырнақтар бар екен. Бұл тырнақтарды суға салсаң да, біраз уақыт сіздердің қолдарыңызда болады, сіздердің балдарыңыздың, иә? Берді? Әкем. Мә, сен әкең күшті екен, иә? Қазір слаймды ашатын боламыз. Ал, Айым, мә, сенің слаймдарың күшті ғой. Иә. Ашшы, кәні, слаймдар ашамыз. Ол қандай түс? Зеленый. Зеленый. Ашып бер. Жарайсың. Екінші. Бұл қандай түс? Біреу. Желтый, сары. Сары. Бұл қандай түс? Black. Black, қара. Қара. Жарайсың. Бұл қандай түс? Pink. Pink. Молодец. Бұл қандай түс? Сенші. Қандай түс? Мен білмеймін. Red. Red. Қызыл. Қызыл. Бұл қандай түс? Белый. Белый, ақ. Жарайсың. Ал, Айым, аштың ба? Иә. Вау, кәні, жұмсақ па екен? Иә. Вау. Күштісің ай. Айым, маған да берші. Берші маған. Берші. Я тоже хочу. Хап. Бер маған. Мә, мынаны қараңдаршы, мынаның ішінде ойыншық бар екен Иә. еще. Мына ойыншығын көреміз ба? Иә. Ашып тырнағым. Не болды тырнағың? Тырнағым батты. Кәні. Мұны былай алып тастаймыз. Болды. Сен тырнағың оңайлықпен алынбайды. Мә, қара, мынаны, мынау прям жұмсақ, күшті жұмсақ екен. Мә. Күштісін ай. Өте жұмсақ екен, иә, мына ойнағанға прям балаларға өте керемет екен. Айым, мынаны ашайықшы. Қазір. Мына бірінші бітірейік. Ал, достар, қараңдар, осындай слайм алып берсеңіздер балдарыңызға, өте керемет, күшті ойнайды екен. Неше түрлі слайм: қара, сары, мында қараңдар, көк, қызыл, күлгін, мында қараңдар, беж дейді, оранжевый, прям неше түрлі түстері бар. Сосын қараңыздар, мында осындай пышақтары бар екен. Және қара, былай, о, былай кесуге, сосын былай ойнағанға осындай пышақтары, өзінің таяқшалары бар екен, иә. Давай енді, Айым, мынаны ашамыз. Иә. Тырнағым. Кәні, енді тырнағың сенің ұзын екен, болды. Болма. Мхм. Айым, мынаны мен ашқым келіп тұр, ішіндегі ойыншықты көргім келіп тұр. Ашайықшы, иә. Осындай ашайықшы. Жарайды. Вау, ойыншығы кәні, кәні, Аю, көрсетші аю, ойыншық. Аю. Аю, аю. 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 Вау, күшті. Мынандай, мынандай моншақтары бар екен. Мынаны ашса енді, мынаны қойып қой. Мынаны аш, слаймды аш. Ашсай слаймды, қақпағын. Вау, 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 күштісің ай. Оны алу керек. Иә. Вау, ішіне сал енді моншақтарды. Ой, жоқ, мына слаймға саламыз ба? Иә. Моншақтарды. Иә. Вау, қандай күшті! Супер! Тоже хочу, я тоже хочу. Қараңдар, вау, вау, күштісің ай. Енді мынандай моншақты жинайық. Аха. Анашынан, әке, алшы, мынаған кетеді ғой. Айдай келе жатыр бізге, иә. Иә. Қараңдар, достар, осындай слайм. Мына слайм прям үлкен, жасыл жылтырақтары бар екен. Осындай шариктердің ішіне салып ойнасақ та болады екен, иә. Қараңыздар, мынандай аю бар екен. Хоп, хоп, аюды ішіне саламыз, ішіне саламыз. Вау! Вау! Қайда? Ал, достар, барлықтарыңызға сау болыңыздар. Сау болыңдар. Айым, пока пока де. Тырнағын тағы көрсетіп жіберші біздің достарымызға. Вау, папасы Айымға осындай тырнақ әкеліп беріпті, иә. Рахмет. Рахмет. Бізге тіркелуді ұмытпаңыздар де. Айым. Бізге тірке ұмытпаңдар. Лайк басамыз, лайк де. Лайк басамыз, лайк. Ал, пока. Пока. Ойыншықта ойнап жатырмын. Мен аю алып жатырмын. Сосын екінші кеше пастал. Спасибо, thank you, сендер мені ойлаңдар. Мен сендер ойнамаймын. Сендер ойнаңдар. Ертең ойнаңдар. Подписка на канал. А не баш и моши и мошай. Я подписки на канал. А то спасибо не можешь. Подписки на канал.